Түркістанда аптап ыстық басылмай тұр. Үш күннен бері сынап бағанасы 37-тен түспесе, бүгін 40 градусқа жетті. Синоптиктер шілде айының соңына шейін 45 градусқа дейін ыстық болады дейді. Сондықтан да ыстықты көтер алмай үлкендер арасында қан қысымы көтеріліп жатқандар бар. Ал кішкентай балаларда диарея жиілеген. Түркістандықтарды аптап ыстық тағы қандай әуреге салып жатыр? Қалай қорғанбақ керек? Тілші зерттеп көрді. Аптап ыстыққа түркістандықтардың бойы әбден үйреніп кетсе керек, биылғы ауа температурасы өткен жылғыдағыдан төмендейді. Сондықтан да алаңсыз саябақта жүргендері көп. Жасым 70-те, шылағанда мықты қып шылаймын. Қан қысымыңыз жоқ па? Жоқ, жақсы. Түрдіп, жаңау, өшерде сейтін қыз, қызметке барып келдік қызмет. Қатты ыстықта кішкене азап басымыз ауырып, әлсіздік болып, болып жатыр. Денсаулыққа жауап жоқ. Үйреніп қалғанбыз. Осы туғанбыз. Туғанбыз. Үйреніп қалғанбыз. Жетісайдың тумасымыз, жетісай бұдан да ыстық. Үйреніп қалғанбыз біз бұл ыстыққа. Осындай ыстықтарда кеттен шауып жүре береміз ғой. Ал дәрігерлер мұндай күннің ыстығында қажеттілік болмаса, сыртқа шықпауға кеңес береді. Қалалық емханаға күніне 5 адам, қан қысымы көтеріліп көмекке жүгінсе, 4 балаға дейін диареяға шағымданады екен. Бірақ мамандар ыстық жерден келіп, бірден салқын су ішіп, душ қабылдамауға кеңес береді. Ол танзилит, орви ауруларын тудырса, желдеткіштің астында отыру қабырға аралық нерв жүйелеріне зақым келтіреді екен. Таулы мекендерге шығу әсері салдарынан күн сәулесі қатты өтуіне байланысты, дене қызуының жоғарылауына және де іш өту, яғни диареяның салдарынан ұшыраватыр. Және де үлкен кісілерге де есепте тұратын артериалық гипертензиясы бар пациенттеріміз де қан қысымының қатты көтерілуіне және де сахар мен есепте тұратын пациенттердің қан қысымының көтерілуіне жиі шалдықтырыватыр. Ал облыстық жедел жәрдем станциясына күніне 2200-дей қоңырау келіп түседі. Олардың арасында күннің күрт ысуынан созылмалы аурулары асқынып, қан қысымы көтерілгендер мен тамақтан уланып, ішек инфекциясына шалдыққандар көп. Қан қысымы көтеріліп жүрген науқастар, сосын тырысу бар науқастар, созылмалы аурулар, ыстыққа шыдаймай, олардың сондай нелері, приступтары көбейіп, қан қысымы көтеріліп, шақыртулар сәл өсуде. 5-тен кейін осындай ыстықта далада жүрген болатын, әртүр бала шағалармен қыдыратыны бар, туристерде әртүр кеватыр осы не қаламызға. Соған байланысты 5-тен кейін уже шақыртулардың бәрі көбейе баставатыр. Бастары ауырып жатыр, арасында құсыпты неғыватыр. Алдағы күндері сынап бағанасы 45 градусқа дейін көтерілетінін ескерсек, мамандар аса қажеттілік болмаса күнді сыртқа шықпауға кеңес береді. Ал сарапшылар биыл 60 жылда бір келетін аптап ыстық болады деп болжап отыр. Әлия Мұхтарқызы, Дархан Балғынбек, Түркістан 24.